Жерлесіміз Лондондағы 30-шы жазғы олимпиада ойындарының чемпионы Александр Винокуровтың жүлдесі үшін республикалық вело жарыс басталды. Додаға Қазақстанның әр аймағы мен Ресей Федерациясының 15 команда келіп отыр. 90 шабандоз 6 күн бойына жекеле және топтық сында жарысқа түсіп, үздік вело шабандоздарды анықтамақ. Тілшіміз Бақыт Садуақасов толықтырады. Бұл республикалық жарыс жерлесіміз Лондон олимпиадасының чемпионы Александр Винокуровтың құрметіне орай өңірімізде екінші жыл өтуде. Осы жолғы жарысқа бағын сынауға келген велошабандоздардың қатары едәуір артқан. Көршілес Ресей елінің қалаларынан да спортшылар келіп отыр. Солардың бірі Омба вело орталығының тәлімгері Амангелді Әділов. Қазақстанда өтетін вело жарысты естіген ол бағын сынауды ұйғарыпты. Трасса интересная. Омбы қаласында өтіп тұратын веложарысы қалт жіберген емеспін. Бұл алғаш рет Қазақстандағы веложарысқа келіп отырмын. Қазір дайындық үстіндеміз, жол жаман емес, жекелесімді жақсы нәтиже көрсеттім. Велоспорт жарысына қатысушылардың енді бірі талдықорғандық Олжас Баянбаев. Велоспорт мектебінің тәрбиеленушісі ел көлемінде өткен сайыстарда жүлдегер атанған. Арманы әлемге әйгілі велоспорт шатану. Талдықорған қаласында спорт мектеп сонда дайындалып жүрмін. Осы жетісіне 5 рет дайындаламыз. Осы көпкіндік вело жарыста командный гонкада біз бірінші орынды ауылға үміттеспіз. Жарыстың екінші күні велошабандоздар дайындықтарын пысықтап, жекелей сында жарыс жолына түсуде. Жоғары нәтиже көрсеткендері топтық жарысқа жолдамалады. Многодневная велогонка с приглашениями иногородних команд в этом году. Көпкүндік велошабандоз сайысында 90 үміткер жарысқа түседі. Әр команда құрамында 6 адамнан. Жарысқа түскен жеткіншектердің жасы 15-16 жас аралығында. 6 күндік сайыста велошабандоздар жекелей және топтық жарыста өнер көрсетпек. Жеңіс тұғырынан көрінген велошабандоздар тұрмыстық техникамен марапатталмақ. Бақыт Садуақасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.